Шығыс Қазақстан облысының тумасы Иван Астафьев Батыс Майданда атқыштар бөлімінің пулеметшісі болды. Кейінен танкистер мектебіне оқуға жіберілді. Оны аяқтаған соң танк бөліміне механик жүргізуші болып тағайындалды. 1944 жылы Астафьев алғашқылардың бірі болып бірінші Беларусь майданының құрамында мемлекеттік шекарадан өтеді. Бірінші Беларусь майданынан 2-ші гвардиялық танк әскері 9-ші гвардиялық танк корпусы 369-ші Люблин гвардиялық артиллерия полкының механик жүргізушісі аға сержант Астафьев Польшаны азат етуге қатысты. 1945 жылы 17-ші қаңтарда экипаж қалаға бірінші болып кіреді. Батарея 40 сағат бойы өздіксіз ұрыс жүргізеді. Темір жол станциясына басып кірген Астафьев жау паровозын дәлдеп атып, екі темір жол эшелонын басып алады. 1945 жылдың 15-ші қаңтары мен 10-ші ақпан арасында оның экипажы өздігінен жүретін қондырғысымен жаудың 80 автокөлігін, 120-дан астам жүк тиелген көлік түрлерін, 5 бронетранспортерін, түрлі калибрлі 11 зеңбірегін, 2 эшелонын, 500-дей адамын жойды. ЦРУ жоғары кеңес төралқасының жарлығымен 1945 жылы 27 ақпанда неміс басқыншыларымен болған шайқаста көрсеткен ерлігі үшін гвардияға сержанты Астафьев Иван Михеевичке кеңес одағының батыры атағы берілді.